құрметті көрермен, жарнамадан оралдық. Жарнамаға дейін біз білмейтін, сіз білмейтін тақырып көтерілген еді. Және Алинаның сұрауы бойынша ертең бұл тақырып Сержанмен бірге студияда жалғасса екен деді. Өтінішін қабыл алдық. Сондықтан ертең екінші тараптан Еділ мен Жайықтың ағасының шындығын еститін боламыз. Алина? Енді өзі жоқтың көзі жоқ деп, жаңағы мен сөздерім егер де сәйкес келмесе, ерте келсе деген жаңағы өзім сұрауым бар. Және де бүгінгі туған күнмен құттықтағым келіп тұр. Оған денсаулық, бақытты болсын деп тілегім келеді. Назым? Шын айтайын, бүтпейтін жыр болды ғой. Сержан деген бүтпейтін жыр болды. Қанша жерден жаңа өмір бастайым десем де, алдымнан шығады да тұрады, шығады да тұрады. Бірақ мен осы жердегі қыздарға да жігіттерге де көңілім қалды. Мүмкін бұрынғыдай араласпай-ақ жүргеніміз дұрыс шығар деп ойлап отырмын. Себебі соның барлығын біле тұра алдын ала сөйлескен, жүрген. Егер маған кішкене болсын қыз ретінде жаны ашса, келіп айтар еді да екеуміз жүріп жүрген кезде. Назым осылай болып жатыр десе, осыншалықты мен жүрегім жараланбас еді деп ойлаймын. Бетіме күліп жүріп, соның барлығын біле тұра осылай жасағандарына көңілім қалып отыр. Иә. Білмеймін тіпті не айтарымды. Біз білмедік, өйткені біз білген кезде барлығының алдын алуға тырысатын едік. Және бұлай жалғасуына да жол бермейтін едік. Алина үміткерін күтіп отырды, күтіп отырғанның өзінде ары қарай сөйлесіп жүргенді білмейміз ғой. Ертең Сержан да айтып берер, қалай болды, қашан басталды, кім сөз салды, кім көз салды, кім не айтты дегендей. Сондықтан ертең, құрметті көрермен, Сержан мен Алинаның жалпы арақатынастары болды ма, қарым-қатынастары қандай деңгейде болды, өздерінен сұраймыз. Сондықтан бұл тақырыпты ертеңге қалдыруға мәжбір болып отырмыз. Бүгінгі туған күніне не деген керемет сыйлық болды дейсіздер ғой, сөз жоқ. Ал біз эфирімізді жалғастырамыз және уәде еткеніміздей, сөз бергеніміздей Алинадан кейін ортаға келіп жайғасатын қос қатысушымыз бар. Кеше өздері уақыт сұраған еді. Бүгін қандай шешімге келді өздері айтып берсін. Рамазан, Кармайла, келіңіздер. Рома, карамель, карамель, Рома. Кеше екі тараптан да ата-ана қарсылығы бар. Біз білмейміз не істерімізді деген еді. Кармела мен анамның сөзінен аттай алмаймын деді. Кеше эфирден кейін Кармела мен сөйлесуге тырысқан едік. Анасы не деп жатыр? Бірақ ол кезде әлі үйіне жетпеді. Кешкі уақытта барды үйіне. Мүмкін Рамазан мен тілдескен шығар. Негізінде, иә. Жаңа Дарина бір сөзін айтып қалды ғой, Рамазан бір басқа әлемде ұшып жүр дейді. Негізінде шынымен өзі соңғы кездері бір басқа әлемде жүрмін. Мен как дос ретінде сен үшін должна быть рада, бірақ та білесің ба, мен сен үшін уайымдап жүрмін, сол үшін айтқым келіп тұр. Иә, жақсы, рахмет, негізі уайымдағанға рахмет. Сен айтқандай, иә, мен басқа әлемде жүрмін. Мен мына бір студияда сияқты емес, бір басқа жерде ұшып жүрмін, қалқып. Мен махаббат әлемінде қалқып жүрмін ғой деп бір. Негізінде, иә, шыны керек ата-ана қарсы, қатысушылар да қарсы болды кейбіреулер. Қиын, негіз қиын жағдай болды бір-бірімізге деген. Енді бір киноларда болады ғой, бір екі ғашық қоса алмайды ғой, бір екі жақтан ана басқа армия, мынау басқа армия деген сияқты ше, бір сондай сияқтымыз да екеуміз ше, бір Ромео мен Джульетта, иә, сондай, қателеспесем, иә, примерно екеуі бір бірімен қосылмайды, сондай бір сезімде жүрміз. Өйткені халық та айтып жатыр екі жақтан да, мысалы халықтар, сендер келмейсіңдер бір біріңе, енді баласы бар анау, енді бәрі тиеді ғой, енді адам баласы болғаннан кейін. Жалпы Кармела бір басқа, бір осы уақытқа дейін мен енді сүйем күйем деп айтпаймын, бірақ осы күнге дейін бір мендегі бір сезімді, бір жаңа бір нәрсені ашты да мендегі, қалай айтсам болады, бір ерекше
басқа қыздар ашылмаған бір нәрсені ашты да менде. Сол себепті Кармелаға деген сезімім шынайы, тек қана. Сенімдісің. Сенімдімін, бек сенімдім. Қазір кішкене қобалжып даже сөйлей алмай тұрмын. Байқап тұрмын. Тілдерім байланып, миым шатысып, махаббат әлемінде ұшып кетіп отырмын. Кармеладан өзінен сұрасам да, бұл кеше айтып отырсың, нақты осы жерде бір маған деген сезім қандай жалпы осы жерде айтасың ба бір? Осы жерде ашылып. Жалпы мен туралы ойың, мен туралы айтпашы кішкене. Кармела, енді Рамазан айтып жатыр, мен сезіміме сенімдімін. Еш нәрсеге қарамастан сен үшін күресуге дайын сияқты біздің жігіт, бірақ сенің де бұл жерде Рома жайлы пікірің, көзқарасың, сезімің маңызды. Рамазан, сен білесің ғой, что это взаимное, да? Что это взаимное чувство. Мен де саған сезімім бар. Оны тіпті осы жердегі отырған барлық адамдар біліп, сезіп жүрген сияқты. Енді осы уақыттан кейін жасырудың ешбір қажеті жоқ деп ойлаймын. Бұл жауап саған ұнады ма? Рамазан, ары қарай не болады енді? Сен өзіңнің жауабыңды алдың. Көмекшілерді шақырайық па, не істейміз? Ал, көмекшілер, келіңіздерші. Келе ғой. Соңғы кездері, қазір, осылай сатуыстай болма. Біз осыға дейін, біздің сөйлескенімізге, бүгінгі күнге дейін 15 күн болыпты. 15 күн? 15 күн болыпты. Бастапқы 10 күнде, мынау шарлады көріп тұрсыздар ма, жасыл, қызыл, біздің көңіл күй осындай болды. Yeah. Біздің көңіл күй осындай болды. Керемет болды, бір-бірімізді түсіндік, мықты сөйлесіп жүрдік. Ал соңғы кездері, бір соңғы 5 күн бізде жылаумен өтті. Яғни қиыншылық болды. Сол себепті қазір бірген ақ қара шарларды жарып тастасақ, болашақта тек қана осындай жайдарлы күндер болса дейді. Қара күндер болмасын. Да, бесе. Рамазан. Осы жерде енді қанша қиыншылықтар болды, қанша бәрі қарсы болды. Өзің де білесің де, қанша қиналдық, қанша жылап қаласың. Енді бәріне көз жұмып, саған бір тек қана айтар нәрсем, менімен жұп болға дайынсың ба? Я әрине. Жүрегімді жылатпа жаным, мені мейлі сағынба сағын. Арман болған күндердің, бірге жүрген күндердің, алармасың есіңе бәрін. Тоғыспады өзіңмен жолым, мейлі маған көрінбе көрін. Тауысам да төзімді, күтіп жүрмін өзіңді, жүрегімнің осынып төрін. Жаным, іздеймісің, үзбеймісің, үміттей нәзік гүліңді. Сенбейсің, сезбейсің, мен сені сүйетінімді. Жаным, іздеймісің, үзбеймісің, үміттей нәзік гүліңді. Сенбейсің, сезбейсің.
сезбейсің мен сені сүйетінімді. Іздеп жүрмін сыртыңнан сұрап, мейлі мені ұнатпа ұнат. Арманым деп енселі, ардақтаймын мен сені, сезімімді бағала бірақ. Ертеңіміз біздердің жұмбақ, мейлі маған тіл қатпа тіл қат. Бір өзіңнен тек маған, кер маралым кер маған, түн ұйқымды кеттің ғой ұрлап. Жаным іздеймісің, үзбеймісің, үміттей нәзік гүліңді. Сенбейсің, сезбейсің, мен сені сүйетінімді. Жаным іздеймісің, үзбеймісің, үміттей нәзік гүліңді. Сенбейсің, сезбейсің, мен сені сүйетінімді. Жаным іздеймісің, үзбеймісің, үміттей нәзік гүліңді. Сенбейсің, сезбейсің, мен сені сүйетінімді. Жаным іздеймісің, үзбеймісің, үміттей нәзік гүліңді. Сенбейсің, сезбейсің, мен сені сүйетінімді. Сенбейсің, сезбейсің, мен сені сүйетінімді. Жобасында жаңа жұп пайда болды. Ол біздің Рамазан және Кармела. Құттықтаймыз, енді жайғасыңыздар. Сіздерді құттықтайтын қатысушылар да табылады деп ойлаймын. Өте ерекше әдемі сәт. Ал қатысушылар жайып. Алқан селек кетті. Енді уайым бар, қобалжу бар. Оңай шешім емес, өте жауапты адам. Жаңа ханым, бәрі керемет, бәрі күшті ғой, бәрі тәтті. Енді бұл жерде кім ұсыныс жасады ғой, Рамазан? Ұсыныс жасады, жұбым боласың ба деген сияқты. Сол кезде Кармелан тарапынан, «Я, жұбым болам, сен мен үміткерім боласың ба» деген сияқты жауап болу керек еді просто. Сонымен түсінбей отырмын да, екеуі жұп болып кетті, қалай болды сонда деп. Мәселе осындай да білінеді да, мысалы. Енді мен жұп болып отырмын да, өлтіріп баратқан сол дүние да. Мысалы біріншіден сразу микрофонды алып, бақытты бол деген сияқты бір жауаптар күтпейсің. Жоқ, Рамазан қарашы. Жарайды, жарайды енді. Жоқ, Рамазан бірдеңке айтайыншы. Жоқ, емес, сен емес. Жарайды. Бақыт сәттерге кедергі салмай қойын. Бірақ та бұл жерде талайда қатысушылар бір-біріне ғашық болды ғой. Может, соларда үстіп жұп болып кеткелер келген шығар сол кезде. Бәрінің өкініші бар шығар ішінде. Мүмкін нағып сендер деген сияқты ғой. Сол кезде мен сол қармалан тарапынан сен үміткер боласың ба деген сияқты сұрақты күткен мен негізі. Дұрыс емес пе менікі? Диана ханым. Мерей, Жанат. Диана ханым, мен мына жерде енді кешірім сұраймын. Жайыққа таң қалып отырым да, енді мына жерде елдер жұп болып атса, әлі де сол үміткер, қатысушы. Енді ары қарай өздері енді шешіледі ғой, енді менің ойымша екеуі де осы жерде қатысушы болсын деп. Махаббатқа, өзім негізі махаббатқа қарсы шыға алмайтын адам негізі. Екеуіні көріп қызығып отырым, прям құттықтағым келіп отыр. Қарағанды негізі қызығамыз бізді. Махаббаттарын мәңгі болсын, енді кеше айтып жатсындар, әкешелеріміз қарсы деп, енді көндірейін деп көріндер арғарай, ұрыспандар, әрдайым бірге болындар. Рахмет, Жанат, Мерей. Айтады ғой, жақсы адам дейді да, ең жақсы адам біреудің қуанышын, өзіңнің қуанышындай қуана білген адам ең жақсы адам деп білем мен. Енді бұл жерде, Рамазан, енді екеуміздің ойымыз, шынымен бір жерден келмесе де, бірақ сендер үшін қуаныштымын, бақытты болыңдар. Енді бір бастарың екеу емес, үшеу болды, бұйырса төртеу болсын, бесеу болсын. Енді бақытты болыңдар деңгеледі. Рахмет, Мерей. Бүгін біраз қайталанбайтын пікірлерді айтып жатырсың. Ал Алина, Рамазанның әпкесі.
На жерде мен ең бірінші, надан нәрсені көріп отыр, махаббат жасқа шынымен де қарамайды. Бұл біріншіден, екіншіден Рамазанды и Кармел екеуін жұп болуларымен құттықтаймын. Шынымен де осындай нақты қадамдар жасайтын жігіттер бізде көбейе берсін. Тек бақыт тілеймін екеуіңе. Ұзағынан болсын. Рахмет. Тағы кім пікір айтамын дейді? Еділ. Жоқ, мен іштеңге бақытты болыңдар. Наоборот, өстіп бір елдің алдында тілек айтып жұп болып жатқандарға мен өте қуаныштымын. Алдында айтып жатқан негатив пікірлердің бәрін сырып тастап, екеуіңе бақыт тілеймін. Наоборот, енді екеуің наоборот, осы жерде отырып біз елге доказать етіңдер, осы сендердің махаббаттарың бір-біріңе шынайы екенін. Тойға барайық. Рахмет, Еділбек. Айналайын, бақытты болыңдар, айналайын. Қуанып отырмын, өз бүгін күтпеген жағдайлар көп болды ғой. Кәдімгідей сезген жоқпын, бүгін бір өз қасым шалбарда киіп кеп, джентльмен болып кеп, көздегі әшкейдің өзі чөстойды. Оған десе бақыт тілеймін, мына жақта енді біреулер жоқ, тұра тұрса жай қоя тұрса, о, киіп пісіп жатыр жай мына жақта. Жоқ, айтайын дегенім енді бірден бақыт тілеп барып айтуың керек еді да сен. Мына жерде бір қызғаныш пайда болып қалды ма сенде, түсінбей қалдық қой, қызғанып отырсың ба? Бақытты бол бауырым, не деймін басқа? Мен білемін, әйтеуір сезіп жүретін, өздерің білесіңдер ғой, бақытты доказать етті, до конца орындар. Жайық, не болды, микрофонға жете алмай қалдым. Жоқ, дұрыс қой, бақыт тілеңдер, дұрыс. Бірақ та осы алдында мәселе болған кезде бәрің қарсы шығып болмайды, бүйтпейді, сүйтпейді деп отырсыңдар да. Мен бұл жерде өзімнің позициямды до конца ұстанып отырмын. Сендер қазір бақытты болыңдар деп 200 болып отырсыңдар сендер. Біреудің бақытты болса бақытты болыңдар деп, дұрыс, бақыт тілей беріңдер. Бірақ өздерің 200 болыңдар, мені арастырмаңдар. Мен жай өзім пікірімді айттым. Рахмет, Жайық. Ал Рамазанның ең жақын досы қандай тілек айтады екен? Рамазан өте маған жақын дос, ұрсамыз хоть, но осы жерде жайқай айтып тұр ғой, типа біреу үміткер болып кетсін. Мен Рамазанның сезіміне өте сенімдімін, бірақ та көрініп тұр қалай Кармела манипулирует онымен. Сондықтан осы жерде мен ойымша Кармела кетсін, өйткені Рамазан шынымен де сезім бар. Потому что просто сейчас если Кармела там у нее же бывает там через пару дней, ой, что-то не то деп, содан келеді, ой, что-то не то, мына ұнаған жоқ деп айтады, ондай шығады. Я 100% уверена, потому что уже даже недопонимание у них, кроме из-за этого, пусть осы жерден Кармела кетсін. Дарина, екеуімізге де отыруға болмайды ма? Сізден рұқсат сұрау керек па сонда? Жоқ, мен рұқсат сұрау керек емес, бірақ та барлығы қарсы шығып тұр ғой Жайыққа. Соған Жайыққа қосылғым келеді, бірақ та кішкене басқаша. Бұл жерде отырған барлығы біздің қуанышымызды бөлісіп отыр. Тек сен ғана не только я, знаешь, не только я, знаешь, Кармела. Просто если по-настоящему было, вот почему мен Агатаға Ромаға қарсы болған жоқпын? Потому что Агата достойная. Я прям видел, какая у него искра была. А к тебе, извиняюсь, такой искры я не вижу, потому что Рома, мен часто мы там секреты говорим. Вот так вот. Из-за этого я не вижу эту искру. Я Диана Ханбер. Мен де ойлаймын, Кармела үміткер болса деп. Мен де. Сенің олай ойлайтында мен күмәнім болмады. Енді Дарина айтып жатыр ғой, Агатаға шынайы сезім болды, Кармелаға ондай ұшқынды байқамай жатыр. А, менен ұшқын байқамай жатсың ба? А, Кармеладан маған ба? Жоқ, наоборот, Агата хотя бы интерес кішкене саған болды, Агата да. Сыйлады сені. Агата, Кармела сияқты саған қарсы шыққан жоқ, ондай болды. А қалай десем, ертең Кармела сені тыңдамайды, басына мініп кетеді, уже мініп кетті кішкене. Жоқ, Дарина, я уважаю мужчин, элементарно вчера, возьмем вчерашнюю ситуацию, когда... Не надо вчера, вчера вот. Нет, стой, я говорю... Қыздар, бұл жалпы орыс тілді бағдарлама емес, сондықтан көрерменнің пікірін тыңдап алайық, сіздер қазақшаға аударып алыңыздар. Алло, қайырлы күн, сіз біз үшін қуаныштысыз ба? Біздің жобада жаңа жұп пайда болды. Әлде сіздің де сұрағыңыз Жайықтың сұрағындай ма? Ажар ханым? Қайырлы күн. Ең алдымен барлықтарыңызға өз жұптарыңызды табуды тілеймін. Алайда бұл жерде Кармела мен Рамазанның сыртқы образдары жарасқанымен өмірдегі олардың мінездері жараса ма деген сұрақ туындайды көпшілік көрермендерде. Сондықтан да бұл жерде бостан бос өтірік жұп болу керек жоқ. Алайда жұп болғандарына әрине барлығы қуанышты деп ойлаймын. Енді көрерменнің жеке мнениеларын айтып кететін болсам, бұл жерде көрерменге деген белгілі бір тараптан уважение жоқ дегім келеді. Яғни бұл жерде эфирдің сыртынан өздері жеке
отношения құрылса, мен неге бұны эфирға осы қатысушылар шығады деген келеді. Және де бұл жерде Алина-ның, және де Рамадан мен Кармырланың от үшеуінің көрменге деген уважение жоқ деген келеді. Ал қалғандарына претензия жоқ. Рахмет. Хабарласқаныңызға рахмет. Рамазан. Біріншіден, қатты не аңыз қанжақ, ұрсықын кеп атқан жоқ, ешкімен. Мысал, Дарина айтып отыр ғой, Агата мен Месиян бақытыледім деп ше. Негізінде, сен, нәжеде айтпақ қойын, сен Агата мен жүрген кезде, айтқасын, Агата не істейсін, ол ағаш қой деген сияқты қатты-қатты сөздер айтқасын. Мен оның бәрін айтқым келмейді, мұрса, мына жерде бұл шыдамды шегі бар да, шынымен негативті қабылдаймын. Қазір бір минут айта салайын. Дарина, тыңдап алайық, Рамазанды. Айта салайын. Көрермен айтып отыр, өтірік жұп болудың қажеті жоқ деп. Мен өтірік жұп болатын болсам, мысалы, маған да сын келеді, баласы бар, мен үлкен, мен де ақымақ емес, басым екеу емес қой, мен де нақты қадамдар жасап, сосын мен барып сөз салып отырмын да, негізінде. Мен өтірік жұп болатын болса, мүмкін Дарина мен өтірік жұп болатын бедім деген сияқты ғой. Не үшін айтпадық біз, не үшін айтпағыл себебі біз қорықтық бұл сезімнен. Өйткені жас үлкен, также ата-анасы қарсы, баласы бар, оны эфирге шығаруға біз дайын болған жоқ біз. Өйткені бізге ауыр тиді. Қанша күн жылады, не ағылды, бізге ауыр тиді, что эфирге осыны шығаруға. Сол себепті бізді түсінесіздер деген ойдамын, қатты сөкпеңіздер. Біздің махаббат өтірік екеніне күмәндеріңіз болмасын. Агата? Агата? Мен бір Рамазанның сөзін сүйгенім, алғаш деген не деген? Жоқ, кезінде сен саған деген сезімі, симпатиясы оянған шағында Дарина оған дәл осылай айтыпты. Агатаның не істейсің, ол бұндай қыз, андай қыз деп. Ағаш деген сөз түсініп беріп, ол не ол вообще? Қарам. Қалай болды мәселе? Біз сен ұрсып қалдық сол Дәулет келген кезде, я айттым, не үшін онымен жүресің, өйткені не така активная была. Жоқ, типа просто, я думал, даже если Рома, этот, у него же есть TikTok снимать и так далее, говорю, даже если онымен түсіре алмайсың, она же типа такого сказала. Дарина, сен біліп айтып ал, я 3 года ходила на танцы, я очень гибка, если ты это имеешь в виду, уйтып, не надо в мою сторону высказываться, хорошо? Есть, я нету. Нет, Агата, я тебе сейчас говорю, я даже, я могла сказать, жоқ, мен айтқан жоқ, все сондай болды, мен айтып, до какого момента было, когда мы с тобой не разговаривали. Хорошо, сол үшін сөзден, кешім сұрайым, бірақ та, я вас поддерживала, сенің вот, көрдім қалай сен Ромаға, Рома сейчас не смешно, сыйластықпен қарадың, бірақ та, Кармела көрмейм. То, что она так уважала мужчин, деп. Жоқ, өйтіп, екі жасын арасына кірмей қойықшы. Диана ханым. Екі уақыты болып кетсін, деп тілеймін. Диана ханым просто... Бірақ Рамазан, сен жаңағы мұны жерде, ол даже өйтіп айтса да, бірақ Дарин, сен түсінген жоқ, конечно. Өйтіп мұны жерге айтпай қойын керек еді. Кешірім сұрайым просто. Өйтіп біреуді принижать етіп, кешірім сұрайым просто. Тип кетті, да, просто. Жоқ, Рома, білесің бе? Кешірім сұраймыз сол үшін. Рома, жарайт, солай болсын. Дарина, рахмет, ұл болсын. Дена ханым, ұл болсын. Дарина, Дарина, сынағыш екен, мұсырттан барлығын сынағыш екен, ой. Сен көріп келесіңді емесің ба, мен ауылбайға дедің, оны ағаш дедің. Нет. Сен осы қолынды сілтеме ақ қой, я мен ауылбайға қолынды сілтеме ақ қой. Я потеряла друга, но ертең келесің, осы махаббат далеко не пойдет, потому что Кармела в любом случае придет и скажет, что мне Рамазан надоел, но мои двери к себе, к тебе всегда открыты, я тебя всегда поддержу. Вот хочу сказать. Рахмет, Дарина жан, ал болсын. Я мына жерде енді екеуі жұп болып атыр, енді қуануымыз керек қой. Мына арамызда екі жұп шығып атса, енді осы жерде отырса, көз алдымызда көзайым болып отырса, оған тұрған не бар? Мысалы, сырттан келіп үміткер болып жұп болып жатқан жоқ қой, осы арамыздан шығып атыр. Сен де мысалы мына жерде бір жігіт ұнатып қалып, екеуіңе бір-бірлеріңе сезімдерің оянып жатса, ода тұрған ештеңе жоқ. Осы жерде отырып көз алдымызда, мынау халықтың алдында көзайым болып отқанда ештеңе жоқ. Мен бұл Рамазан мен Кармелаға бақыт тілеймін, өте қуанып отырмын мына жерде Рамазанның не қадам дарына. Кармеладан мен пикникте байқағам, негізі Кармела екеуі сөйлесіп жүргеннен ақ байқағам, негізі жақсы жұп шығатына сол кезде. Бір-бірін жақсы көреді, оған күмәнім жоқ. Жоқ. Дарина, рахмет, рахмет, Дарина, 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 рахмет. Құрметті көрермен, бізде жаңа жұп пайда болды. Әрине өте қуаныштымыз, бақыттымыз. Оның үстіне сенімді болып отыр біздің жігіт. Кармеланы ұнатам, болашақта бізде барлығы жақсы болады деп отыр. Тіпті екі жақтың да ата-аналарының қарсылығына қарамастан, бүгін
жұп болуға сөз салды, ұсынысын білдірді. Дегенмен Жайықтың да пікірі сіздердің тарапыңыздан бізге қойылып жатқан сұрақ деп білеміз. Кім үміткер, кім қатысушы? Ертең біз ақылдаса келе, бүгінгі эфирден кейін жиналысты өткізе келе, Кармеламен жеке, Рамазанмен жеке сөйлесе келе, өзіміздің нақты шешімімізді сіздерге айта жатармыз және ертең өзіміздің бағдарламада қонақ ретінде Алинаның жүрегін кезінде жаулауға тырысқан, немесе Алина оның жүрегін жаулауға тырысқан азамат Сержанды бүгін құттықтаймыз туған күнімен, ал ертең эфирде күтеміз. Ертеңгі эфиріміз шынымен де өте қызық болайын деп тұр, өйткені көптеген шешімдерді біз қабылдау керекпіз. Ал дәл қазір сіздерге сау болыңыздар деп айтамыз және Сұлтан Бэндтің орындауында әсем ән тек қана сіздер үшін, ал сіздер ортаға келіп билеңіздер. Маралымдай майысып жүргенім, еркелеп күлгенім, бәрі де бір менің жан қалауымай. Жаныма беттеші, байқамай өтпеші, сезімді кетпеші сен бағаламай. Құралай мүсіндім, бағым деп түсіндім, әнімді ұшырдым. Ақтаным, тәттаным, ең алғашқы сезімсің. Бақыт деп тапқаным, ең алғашқы өзіңсің. Ақтаным, тәттаным, ең алғашқы сезімсің. Бақыт деп тапқаным. Сезілмей алдың ба бір сағынышты, ерекше еркіне, махаббат дертіне.